Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Салтанат. Бүгін біз мынандай әдемі қыздарға арналған аяқ киім тоқитын боламыз. Бұндай аяқ киім тоқу үшін бізге керекті заттар. Мен мынандай табанға тоқыдым. Керекті заттар: Ализа Бахар, мақта жіп, баланың аяғы терлемесін деп әдеге мақта жіп алдым. Мұнан тоқығаным Ализа Дива плюс болған. Бүгін мынандай жіппен сіздермен бірге тоқып көргім келіп отыр. Осындай жіппен тоқитын боламыз. Және де міне осындай табандар, жұмсақ табан. Оған табан тоқып аламыз, тоқып жапсырамыз. Менде клей. Бұндай болмаса басқа клейді пайдалануға болады. Момент клейдің клей гель деген пайдалануларыңызға болады. Және де крючок номер 1-7. Қайшы. Және де мынандай өзінің ине жібі бар екен, табанмен бірге келген. Ине жіп. Құралдарымызды дайындап алдық. Тоқманы бастамас бұрын міндетті түрде каналыма тіркеліп, қоңырау батырмасын басып қоюды ұмытпаңыздар. Мен бірінші табанды тоқып алдым. Мына табанға дәлдеп табан тоқып алдым. Оны тоқып алдым. Одан кейін клеймен жапсырдым. Ендігі жұмыс бізде ине жіпті алып, сыртқы табан мен ішкі табанды қосып тігу. Бұл табанды мен арнайы видеосын түсірмеу себебі, бұл аяқ киімді кез келген табанға тоқуға болады. Егер сіздерде бұндай табан жоқ болса, алдыңғы видеоларда көрсеткендей суретті табанға тоқуларыңызға болады. Клеймен жабыстырып алдық. Енді тігеміз. Бұл үшін мен кез келген бір жерінен инемді бірінші өстіп жібімді тоқтатып алам бір жерге. Қазір өстіп тігіп келіп. Енді міне қараңыздар, мына жағын аударған кезде, мына арақашықтық, осы арақашықтыққа тігеміз. Өзінің арнайы жібі бар екен бұл табанда. Сол арнайы жіппен тігіп отырмын қазір. Міне, ар жағына өткіздім. Енді бұл жағда ақ жіп болғаннан кейін қатты көрінбейді. Қатты алыс та емес, қатты жақында алмайсыз арақашықтан. Жай ғана көктеп тігіп шықтым. Ең басты айта кететінім, менің алдыңғы видеода табан жиектеуім бар. Сол жердегі табан жиектеуді қараңыздар. Мына шетіне мен жиектеп бекіту тәсілімен жиектеп қойдым. Міне жоғарыға қарап тұратын мынандай өрімдер бар. Қарасаңыздар. Міне жоғарыға қарап тұратын осындай өрімдер бар. Сол өрімдерден жоғары қарай көтеретін боламыз. Не тігіп қойдым. Енді
Біз бұрын тоқығанда аяқ киімдерді осылай сыртынан былай бастап тоқитынбыз, иә? Бұл жолы бұл аяқ киімнің ерекшелігі мына сыртынан емес, біз былай қаратамыз өзімізге. Содан осы жерден бір орам жасаймыз. Тура сол жаңа орам жасаған жерден баған жасаған жерден тура осы жерден тағы да бір орамсыз баған жасаймыз. Осылайынан орамсыз бағандар тоқитын боламыз. Айналдыра орамсыз бағандар тоқимыз. Мына артық жіпті бірге тоқып кетеміз. Осылай айналдыра соңында бекіту жасаймыз. Бірінші қатар орамсыз бағандар тоқыдық. Үш жағынан тоқыдық бірінші бағанды. Енді бір көзше көтереміз де, енді келесі бағанды сыртына қарай тоқитын боламыз, міне, сыртынан. Сыртынан, осылайынан тағы бір қатар орамсыз баған тоқимыз. Орамсыз бағандарды айналдырып, тоқып шығамыз. Екінші қатарды осылайынан сыртынан айналдырып тоқып шығамыз. Екінші қатарды міне сыртынан орамсыз бағандар тоқимыз. Орамсыз бағандар. Екі ортаны бекітеміз. Бір көзше жоғары көтереміз. Қайтадан тоқымамызды бұрамыз. Тағы да бір қатар үш жағынан тоқимыз. Айналдыра орамсыз бағандар тоқимыз. Жағынан соңғы баған тоқылды. Аяқтадық. Үш қатар тоқыдық. Біреуі ең алғашқысы үш жағынан, екіншісі сырт жағынан, үшіншісі үш жағынан тоқылды. Енді міне алдыңғы жағынан ортасы қайда? Тура ортасын табу керекпіз. Міне, тура ортасын белгіледік. Енді белгілеген жерден, міне белгілеген жерден міне тура ортасын белгіледік. Содан біреу, екеу, үшеу түсеміз, үшіншіге күршегімізді салып, жібімізді алып шығамыз.
осы жерге бір көзше және тура осы тесіктен бір баған алып шығамыз орамсыз. Біреу тоқыдық, екеу тоқыдық, үшеу тоқыдық. Енді осының бір, ортаны санамағанда 1, 2, 3. 1, 2, 3. Барлығы 7 баған тоқылады ғой. Үшеу. Екеу. Үшеуі. Мынамен міне төртіншіні. Алдыңғы жағынан барлығы 7 баған тоқыдық. Енді тағы да 4-еу тоқимыз. Бұл жақ жағынан біреу, біреу, екеу, үшеу, міне төртеу. Енді тоқымамызды аударамыз. 1, 2. Осы жерге міне мынадан бастық біреу, екеу, үшеу, үшіншіге. Осы жерге орамсыз баған тоқимыз. Ары қарайда екеу, үшеу, төртеу, енді тура жандағы көшеге бір орамсыз баған тоқимыз. Тоқыдық. Енді осыдан бастап біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу тоқылып тұр, мына екіншісі болады. Үшіншісі болады. Төртіншісі болады. Бұрамыз. 2, 3. Мына жерден үшіншіден. Біреу, екеу, үшеу. Үшіншіден орамсыз баған жасаймыз. Ары қарай. Ары қарай өзгеріссіз тоқи береміз. Мына жерде клейім көп болмаған бұл, ашылып кетті, ол кетпейді. Жағатын клей алып жабыстыра саламын. Бастысы тігіп қойдым. Міне.
осы жерге, басталған жерге біріктіру жасаймыз. Болды, сонымен қиып тастаймыз. Міне қарасаңыздар, мынандай. Мынандай болып шықты. Енді ақ жіпті болдық. Келесі қатарды қызыл жіппен тоқимын. Ол үшін мына өрімдердің ішкі жағынан тоқимыз, ішкі қабырғасынан алып тоқимыз. Міне, ішкі қабырғасы. Негізі міне екі қабырға ғой, міне. Соны ішкі қабырғасынан тоқимыз. Тағы бір көрсетем. Ішкі қабырғасынан кіргіземіз. Орамсыз түгел айналдыра орамсыз бағандар тоқимыз. Тек қана мына ішкі қабырғасынан. Ішкі қабырғасынан тоқығаннан кейін осылай іш жағынан шығып тұрған сияқты болады. Осылайынан айналдырып, мына жақтың бәрін тек қана ішкі қабырғасынан айналдырып тоқимыз. Ішкі қабырғасынан бір қатар тоқып шықтық. Біріктіріп, бір көзше жоғары өткіземіз. Енді тура ортасын табамыз. Міне. Бір, екі, үш, төрт, бес. 1, 2, 3, 4, 5, 6, е? Bir жағында 6-ау, бір жағында 5-еу. Енді осы 6 болып тұр ғой, сол жақтан, бір жағындағыдан белгілеген жібімізді бұлай өткізіп аламыз. Сонда теңдік болады. Сол жағында 5-еу, оң жағында 5-еу қалды. Осы жерден бастап не? Bir жағынан, не? Мысал үшін оң жағын. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-ау, 7-еу, 8, 9. 9, 10-шыға. Onunшыны белгілейміз. Сол жағынан да тура солай 10 белгілейміз. 10 көзшеміне. Белгілеген, мына белгілеген жерден бастаймыз. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-ау, 7-еу, 8, 9, 10.
Бұл жерден де белгілеп белгі салып қоямыз. Міне ортасынан белгіледік, екі жақ шетінен 10 түсірдік. Енді әр көшенің, міне, әрбір көшенің өрімнің екі қабырғасында алып, біз бағана аққа қызылды тоққанда арғы қабырғасынан алғанбыз, ішкі жақ қабырғасынан. Енді міне екеуінен бірақ алып, мынау белгілеген жерге дейін тоқимыз. Орамсыз бағандар тоқитын боламыз. Белгілеген жерге келдік. Белгілеген жерге, тура сол жерге дейін келіп, жіпті белгілеп қойған жерден тоқмаймыз. Ол жерге тиіспейміз. Соғанға дейін біреу. Осыған келдік. Болды. Енді 5 көше жоғары көтереміз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Орам жасаймыз. Жаңағы белгілеген жер бар ғой, оң жағындағы. Оң жақ, сол жағын белгілейміз. Сол қай жағы? Оң жағынан аламыз. Орамды баған тоқимыз. Біреу, тура осы көшеден екеу тоқимыз. Тура өз көшеден тағы да бір рет үшінші баған тоқитын боламыз. Үшінші баған тоқыдық. Енді бір көше жоғары көтереміз. Жаңа белгілегенде тура жанынан екінші көше белгілегенде соғанда орам жасаймыз. Осы жерге де 3 баған тоқимыз. Бір орамды 3 баған тоқимыз. Біреу, екеу, міне, үшеу тоқыдық. 5 көше жоғары көтереміз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Енді осыны әкелеміз. Мына белгілеген жерге емес, одан кейінгі көшеге. Орамсыз баған тоқу арқылы қосамыз біріне бірін. Орамсыз баған жасақты. Енді ары қарай бір қалыпты орамсыз бағандар соңына дейін тоқимыз. Осылай бір көше көтеріп аламыз. Енді осы жерден
Тура түбінен біреу, екеу, үшеу, төртеу. Осы төртіншіні осылай белгілейсіздер. Мына жерде де тура сол. Мынау біреу, екеу, үшеу, төртеу. Осылай орамсыз бағандар осы белгілеген жерге дейін тоқисыздар. Белгілеген жерге дейін жеттік, бірақ белгілеген жерді тоқмаймыз. Осы жерге жеттік, енді жоғары қарай 5 көшше көтереміз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Енді мына екі аралыққа 3 орамды баған тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу. Бір көше жоғары көтердік. Тура осы тесікке тағы да 3 баған тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу. Үшеу тоқыдық. Енді біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Тура мына белгілегеннің жанына кеп қосамыз. Орамсыз баған тоқимыз. Міне жасадық. Енді екеуін. Осылай екеуін біріктіреміз. Ары қарай ешқандай өзгеріссіз соңына дейін тоқисыздар. Міне айналып әкеп тоқыдым, қостым. Бір көше жоғарыға да көтерем. Енді мына жерден тағы да біреу, екеу, үшеу, төртеу. Төртеу санап белгілеп қоюларыңызға болады. Белгілемей өздеріңіз біліп әрқайсында 1, 2, 3, 4. Ойша санап отырам десеңіздер де өз ектеңіз. Мен өзім өстіп әр тоқығанда белгілеп отырам. Тура жаңағыдей орамсыз бағандар тоқимыз. Белгілегеннің жанына дейін орамсыз баған тоқимыз. Белгілеген жерге дейін орамсыз баған тоқыдым. Енді 6 көзше жоғары көтереміз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Орам жасаймыз. Екі ортадан аламыз да. Біреу, бір орамды баған. Екі
орамды баған жасаймыз. Екінші орамды баған жасадық. Енді үшінші орамды баған жасаймыз. Бір көші жоғары көтереміз. Бір орамды баған жасаймыз. Екінші орамды баған жасаймыз. Үшінші орамды баған жасаймыз. Біреу, екеу, үшеу, осылай. 6 көзше жоғары көтеріп, мына жерге бекітеміз. 6 көзше тоқыдым. Бері қарай орамсыз бағанмен бекіттім. Енді соңына дейін өзгеріссіз, орамсыз бағандар тоқисыздар. Орамсыз бағандар тоқып, белгілеген жерге дейін келдім. Енді 6 көзше жоғары көтерем. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Екі ортаға күршегімді салып, жіпті алып шығам. Сөйтіп орамды баған тоқимын. Екінші орамды баған. Үшінші орамды баған. Бір көзше жоғары көтерем. Тура осы жерден тағы да 3 орамды баған тоқимын. Екеу, үшеу. Енді алтау. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Белгілеген жердің жанына орамсыз баған тоқимыз. Енді ары қарай түгел соңына дейін орамсыз баған тоқимын. Аяқтап қалдық. Осымен. Біз мына жерден, міне қараңыздар, мына жерден бастап біреу, екеу, үшеу. Белгілейміз. Ар жағынан да тура солай белгілейміз. Міне біреу, екеу, үшеу. Үшеу белгілейміз. Енді бүйтіп қарайсыздар. Тура келді ма? Тура келіп тұр. Бізде бауымыз, әрқашанда бау сырт жаққа бекітілу керек. Іш жақтан шығып, сырт жаққа бекітілу керек. Міне, мынау сырты, ойық жағы іші. Ал мына жерде бізде қалай болып тұр екен? Мынау іші. Осы жақтан бастаймыз. Бау тоқып бастаймыз. Ол үшін мына үшеу санадық, сол үшіншіден емес, оның жанындағыдан. Жіпті шығарып аламыз. Орамсыз бағандар тоқитын боламыз.
Мына белгілеген жерден бастаймыз. Белгілеген жердің жанынан бастап, белгілеген қарсы беттегі белгілеген жердің жанында дейін орамсыз бағандар тоқитын боламыз. Белгілеген жердің жанына келдім. Ол жер міне. Сол жерден крючогымды өткізіп, орамсыз баған жасадым. Енді болды, осы жерден жібімізді қиып тастау керек боламыз. Ол үшін мен былай өткіземін де, белгілеген жіпті алып тастаймыз. Өткіземін де, мынау артындағы жіп. Былай өткіземін де, түйіншек жасаймын. Болды. Енді жіпті қиып тастаймыз. Мынау тұрған жіп, жаңағы артын аяқтадық қой, сол жіпті қосып тоқып жібергем. Оны алып тастаймыз. Мына жақта тағы бір сондай жіп болған, қосылып. Оны да алып тастаймыз. Мына жіпті енді шалдан өткізіп, былайнан болмаса осылай қазір тоқу барысында соған қосып тоқып жіберуге болады. Осы мен қатты ұзын болмай қиып тастаймын. Ал енді біз бау тоқимыз. Бау тоқу үшін сіздер өз қалауларыңызбен түйіншек жасайсыздар, мен бүйтіп түйіншек жасаймын. Жиырма алты көзше жоғары көтереміз. 26 воздушная петля. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Осы 26 көзшені мынау бастаған жердің бірінші өріміне әкеп, орамсыз баған тоқитын боламыз. Міне. Жанынан не осылайнан орамсыз бағандар тоқимыз. Не бұл қатарды да аяқтадық. Осылайнан алып бері өткізіп үстіп түйіншек жасаймыз, кесеміз. Бұл жіпті де бау тоқимыз. Бау тоқу үшін крючокқа жіпті ілеміз, бір рет жоғары көтереміз, жанындағы өрімнің қабырғасынан алып, мына екі жіпті де осымен тоқып кетулеріңізге болады. Мына біріншісіне ғана өткізіп тоқимын. Содан кейін үшінші
3-ші баған тоқимын. Біреу тоқыдық қой. Біреу жоғары көтеріп бір баған есептедік. Екіншіні артындағы 2 жіппен қосып тоқыдық. 3-шіні жай тоқимыз. Сонымен 3 орамсыз баған тоқыдық. Егер де түйме қадайым десеңіздер, түйменің көлемімен ашық жер қалтырамыз. Түйме түймелейтін, бекітетін жер. Міне 3-еу тоқыдым. Енді 1-еу, 2-еу, 3 көзше жоғары қарай көтердім. Енді мына жерден 1, 2, 3 көзше есептеймізді. 4-шіге апарып бекітеміз. Сонда міне түймеге келетіндей тесік қалды. Ары қарай осылай осыны түгел орамсыз баған айналдыра осы соңына жеткенге дейін тоқимыз. Міне мына басынан бастап айналдырып әкеп осы жерге дейін тоқыдым. Бұл жерде де алып тастаймын, қиып тастаймын. Болды. Осымен аяқталды деуге болады. Енді тек қана шетін жиектеу жасаймыз. Ол үшін алып шықтық. Мына ең шетіндегі мына өрімдердің бір қабырғасы бар ғой, міне. Міне, қараңыздар. Қазір. Міне, мына өрімдердің қабырғалар бар ғой, міне. Мынау. Одан кейінгі мынау солардың арасынан өтіп, жіп алып шығып, бірден осылай өткіземіз. Және мына жерден осылайынан өткізіп отырып, жиектеу жасаймыз. Айналдырып, бері қарай өтеміз. Мына жерлерді қараңыздар. Бұлай келіп жиектеу жасаймыз. Мына екеуінен бірге емес жиектеуді. Тек қана мына сыртқы қабырғаларынан жиектеу жасаймыз. Және де бұл жерлерді қаттырақ жасасақ болады. Сөйтіп жасап келіп, шеткі қабаттардан, мына сыртқы осы жерлерден келіп айналып аяқтаймыз. Міне арқы қабырғасынан қалай алынатынын көрсетейін. Міне шеткі мына екі өрім, міне өрім тұр ғой, мына екі қабат. Соның мына шеткі жағынан алып, мұны күршектегі жіпке бірден өткіземіз. Келесінде тура солай өткіземіз, бірден өткізіп аламыз. Мынаның бәрін қаттырақ тартып отырып, осылай айналдыра тоқып шығамыз. Айналдыра тоқып, осы жерде аяқтаймыз. Міне жиектеу жасадық шетін. Енді мына шеттеріне де
көріне ма? Мына шеттеріне де осы соңына дейін, мына жерге дейін жиектеу жасаймыз. Сонымен тоқымамызды аяқтайтын боламыз. Міне. Міне. Осындай жиектеу шықты. Үстіп созып аламыз да жібімізді. Кесеміз. Осы тұстан жанынан өткізіп, жіпті орап алып шығамыз. Менде мында клейлерім ашылып қалды, байқасаңыздар. Ол түгетпейді, бастысы мына жерде тігіліп тұр. Енді мына барлық артық жіпті мен мынандай үлкен құлақты инеге өткізіп, арасынан өткізіп, жасырып қоям. Міне, сонымен осындай аяқ киімімізді аяқтадық. Мына жерден түйме тағып қоясыздар. Мен түйме емес, мына жерге осындай кнопка тағатын боламын. Ал мына аяқ киімге түйме тағам. Міне осындай әдемі аяқ киіміміз аяқталды. Мына жерлерге әлі клей жағып, клейлеп қоямын. Бұл клейдің ашылғаны табан түсіп қалмайды бәрібір, өйткені біз тігіп қойғанбыз үш жағынан. Міне осындай әдемі аяқ киіміміз дайын болды. Видеоның соңына дейін менімен бірге болғандарыңызға көп рахмет. Видеом ұнаса, каналыма тіркеліп, қоңырауды басып қойыңыздар. Сау болыңыздар.